Саламатсыздар ма, балалар. Сабақтың тақырыбы экономика түсінігі өндірісті ұйымдастырудың жалпы түрі ақшаның пайда болуы. Сабақ беруші мұғалім экономика және құқық негіздері пәнінің оқытушысы Жұмаханова Гауһар Жұмаханқызы. Сабақтың мақсаты экономика түсінігі туралы өндірісті ұйымдастырудың жалпы түрлерін және ақшаның пайда болуы туралы түсінік беру, алған ақпараттарды нақтылау, студентті жаңа білімді игеру, қабылдау жолдарын жетілдіру, танымдық ойындар арқылы пәнге деген қызығушылықтарын арттыру, логикалық ойлау, оқып үйрену, есте сақтау қабілеттерін арттыру. Тәрбиелік мақсаты студенттерді үнемділікке, ақшаны дұрыс тиімді пайдалануға үйрету, адамгершілік көзқарасын, эстетикалық қасиетін, өз пікірін қорғауды, тәртіп пен еңбекқорлық қабілеттерін дамыта отырып, білім алушыларды достарын тыңдай білуге, пікірін дұрыс жеткізуге үйрету, өз елінің саяси экономикасын танып, оны құрметтей білуге тәрбиелеу. Жалпы экономика түсінігіне тоқталсақ, экономика дегеніміз не? Экономика шаруашылықты жүргізу туралы ғылымдар жиынтығы, қызмет көрсету, не тауарларды тұтыну, өндіру және айырбастау үдерісінде адамдардың өз ара қатынасын зерттейтін әлеуметті ғылымдарының бір түрі. Экономика жалпы екіге бөлінеді. Макроэкономика және микроэкономика болып екіге бөлінеді. Экономика сөзін грек тілінен, көне грек тілінен, аударғанда экономика ойкос тұрмыс, номус ереже деп аударылады. Яғни тұрмысты басқару деген мағынаны білдіреді. Енді экономиканың жалпы 9 заңдылығы бар. Енді сол заңдылықтарға тоқтала кетсек. Дефицит. Дефицит жетіспеушілік бұл тауар сирек кездескен сайын қымбатырақ болады деген сөз. Демек, мұндай тауарға қалайда қол жеткізем деген болмау керек. Келесі, сұраныс пен ұсыныс. Тауарға сұраныс көбейген сайын бағасы да артады. Сіздерге кеңес, сұраныс көп тауарға қол созбаңыз. Егер сұраныс төмендесе, бағада құлдырайды. Яғни бұған қарапайым телефонды алуға болады. Мысалға, телефонның жаңа түрлері пайда болған кезде оған деген сұраныс тым күшейіп кетеді де, сонымен байланысты оған бағада көтеріледі. Ал енді бұларды оның бұрынырақ шыққан тұтынушылық қасиеттері соған сәйкес келетін арзан түрлері болады. Сондықтан көбіне тұтынушылардың соған қарай ұмтылғаны дұрыс болар еді. Сонда ол арзанырақ түсер еді, ал тұтынушының қасиеттері төмендемес еді. Келесі, алмастыру. Қымбат пайдасыз заттарды қол жетімді тауарларға алмастыруға болады. Байланыс. Егер бір заттың құны артса, жақын арада басқа тауарлар да қымбаттайды. Кірістің төмендеуі. Бұл тауар өндіретін шығын уақыт өткен сайын артады. Ол бағасы төмендейді деген сөз. Кірістің артуы. Егер біреудің тауарлары бәсекелестігіне қарағанда мол әрі белгілі бренд болса, оның бағасы артады. Таңдау. Бұл мысалы қарапайым бір күріштің өзін сан түрлі өндірушілер ұсынады. Бәсекелестік жоқ жерде монополия бағасы пайда болады. Ол өте жоғары бағаға ие болады. Бәсекелестік жоғарылаған сайын ол бағалар керісінше төмендеп, сол тиімді бағаға сәйкес келеді. Жеке баға. Саудаласу. Мысалы 50 мыңның тауарын аласыз ба, 100 мыңның тауарын аласыз ба, қалтаңызға қарайсыз. Және соңғысы максимум. Біреулер өндіріс кезінде, біреулер сату кезінде, ал үшіншілері сатып алу кезінде пайда табуды қалайды. Сондықтан тауарды тиімді бағаға алыңыз. Енді келесі тақырыпшамыз ақша. Ақшаның пайда болуына тоқталатын болсақ, ақша адамзаттың басты өмір табыстарының бірі. Ақша барлық өркениет қоғамда бір мезгілде пайда болды. Ежелгі Египет, Вавилон, ежелгі Грекия мен Римде ақша ерте заманда заманның жекеменшігімен пайда болды. Сол жекеменшікті айырбастау үшін эквивалент қажет болды. Ең бірінші ақша орнына астық пен мал жүрді, себебі ол бәріне қажет еді. Бірақ бұл жүйе ұзаққа бармады. Өйткені астықтың жағдайы егінге байланысты болса, ал мал ауруға шалдығуға мүмкін еді. Бұның тиімсігін түсінгеннен соң әлде қайда тұрақты төлем құралын ойлап таба бастады. Алғашқы монеталар біздің заманымыздан бұрын 687 жылы Мысырда пайда болған еді. Кейіннен ол жағы Қытайда алғашқы монеталар пайда бола бастады. Енді өзіміздің төл теңгемізге тоқталатын болсақ,
1993 жылы 12 қарашада Қазақстан Республикасының ұлттық валютасын енгізу туралы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы шықты. 1993 жылы 15 қарашада ұлттық банкноттар айналымға түсті. Алғашқы қазақ теңгесі 1993 жылы Қазақстанда емес Англияда басып шығарылған болатын. Бұл тапсырысты Харрисонның ұлдары жеке компаниясы өз қолдарына алған болатын. Бұл тіпті теңгені басып шығарған үлкен бұл компания Ұлыбритания ханшайымының алтын белгісімен марапатталған болатын. Сол уақыттан бері теңге осы компанияның елтаңбасы ретінде олардың бас кеңсесінде ілініп тұр. Қазақстандық теңге қауіпсіздігінің 17 деңгейі бар. Сондықтан біздің валюта әлемдегі жабдықталған валюталардың бірі болып саналады. Бұл су белгілері, қауіпсіздік жіптері, мөлдір терезе, ультрафиолетті қорғаныс, сериялық номері, көшіріп алуға қарсы элементі, микрошрифт. Жалпы банкнотаның көп болуы экономикаға кері әсерін тигізеді. Осының алдын алу үшін елбасының бұйрығы бойынша теңгеміз 17 түрлі бөлікпен қорғалған. Енді сіздерге тапсырма, мына экранда көріп тұрған сұрақтарға жауап бересіздер. Және де мына жерде жағы тест сұрақтары бар. Бірінші, екінші вариантқа бөліп қойдым. Бірінші вариантта 10 сұрақ, екінші вариантта 10 сұрақ. Осы екі вариант бойынша жағы тестқа жауап бересіздер сұрақтарына. Одан кейін келесі тапсырма жағы мына жерде елдерді жазды. Мысалы, Австралия, Германия деген сияқты мемлекеттердің аттарын жаздым. Енді осы мемлекеттердің қасына теңгелерін жағы ақшаларын жазасыздар. Мысалы, Қазақстандыкі теңге, жағы ненікі Өзбекстандыкі сом, Россиянка рубль деген сияқты. Одан кейін келесі тапсырма, мына тірек сөздерді 4 тілде жазу керек. Мысалы, экономика сөзін экономика, орыс тілінде, қазақ тілінде экономика, и мына латын тілінде, и одан кейін ағылшын тілінде. Үстіп тапсырмалар орындайсыз. Одан кейін келесі тапсырма, мына жерде мақалды жалғастыруыңыз керек. Мысалы, мына ақша кетуге тырсады, ары қарай көп сөздің орнына жағына жерде білініп тұр. Сөздерді қойып қойдым. Осы жерден керекті, қайсы керек болады, соны қойып жазасыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.